Саламатсыздар ма? Бұл Гүлсан тағам каналы. Мен бүгін сіздерге асқабақтан осындай бәліш дайындаймын. Оған әуелі қамырымызды басып аламыз. Жылы су, жылы сүт. Оған бір қасық дрожж салдым, ашытқымызды. 2 қасық қант салдым. Енді осылай араластырамыз. 5 минут қоя тұрамыз кішкене көтерілгенше дрожжымыз. Енді осыдан қамыр басамыз. Астына тұнып қалмасқа былғап жібереміз. Енді суға ерітілген сармай. Сармайымызды саламыз.